2015 жылы Шымкенттің жолаушылар тасымалына су жаңа жасыл автобустарымен келген Гринбас компаниясы қалалықтарды ерекше қуанышқа бөлігені белгілі. Біраз уақытқа дейін аңшығын шығармай жұмыс жасап жүрген серіктестіктің уақыт өте келе бастарына қара бұлт үйіріле бастады. Қарамағындағы автобустар жол апатына бірнеше мәрте кінәлі деп танылса, енді бірде жүргізушілердің жалақларын бермей жатқандығы жөнінде шу шықты. Ең сорақысы сол компанияның бірде бір жылжымалы транспорты болмай шықты. Осы уақытқа дейін өзге серіктестіктен автобустарды жалғалып келген Гринбастың КНЕ компаниясының алдындағы берешегі 900 миллион теңгеге жеткен. Бір қызығы, бұл мекеме Гринбас компаниясын банкрот деп тануға ешқандай қарсылық танытпаған. Гринбас никакого отношения не имеет. Қашан сатып алдыңыздар мысалы? Около года. Қанша автобус алдыңыздар? Я говорю, точно не знаю, 200, по-моему. Значит, Гринбас около года не работает. Не работает. Не работает. 2018 жылдың аяғында қойшымысын тоқтатқан Гринбас компаниясы 2019 жылдың 12-ші қарашасында банкрот деп тануға сотқа арыз түсірген. Жеке серіктестіктің бүгінде 102 кредитордың алдында 3 миллиард 306 миллион теңгеден астам қарызы бар. Олардың арасында Еңбекші аудандық кірістер басқармасы да бар. Серіктестік мемлекетке 1 миллион 592 мың 340 теңге көлемінде салық төлемеген. Мекеменің атында бір ғана ғимарат бар. Ол ғимарат бағалау несіне есебіне сәйкес ол ғимарат 450 миллионға ғана бағаланған. Яғни өзінің барлық берешегін 3 миллиардтан астам берешегін жабуға ешқандай несі жоқ, мүмкіншілігі жоқ. Осы себептерден Гринбас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі соттың шешімімен банкрот деп танылған. Гринбас компаниясы қалаға келісімен ақ қолдарына 25 бағытты бірден алған болатын. Бүгінде арадағы келісім шартты үздік деген жауапты сала мамандары бұл қоғамдық көлік қатынасына кері әсерін тигізбейді деп сендірді. Банкрот деп танылған мекеменің жұмысын дәл қазіргі таңда Тибас компаниясы жалғастырып жатыр екен. Келісім шарты бұзылған соң ашық конкурс ұйымдастырылғанға дейін Тибас компаниясы 12 бағытта жолаушыларға тасымалдау қызметін көрсетіп жатыр. Сол жаңағы Гринбас компаниясы қызмет көрсеткен дейді. Ол бағыттар бойынша ашық конкурс ұйымдастырылды. Бірінші отырысы ашық конкурсының бірінші 27 желтоқсанда ұйымдастырылды. Екінші отырысы жаңағы қайта хабарландыру берілетін болады конкурсты жаңағы не бойынша, екі лот бойынша. Содан кейін жеңімпаз анықталатын болады. 27 желтоқсанда соттың шешімімен банкрот деп танылған Гринбас компаниясы кредиторлардың келісімімен оңалту тәртібіне өте алады екен. Бұл процесс 9 айдың көлемінде жүзеге асырылатын көрінеді. Егер де белгіленген уақытта қарызын қайтарып үлгермесе, оған тағы да 3 ай мерзім беріледі. Гринбастан қарызын даулап жүрген ірілі-ұсақты компаниялар да бар. Олардың арасында Алматы Электротранс, Аманат сақтандыру компаниясы, Ишанов Камалдин, Атлетик Омаров, Түркуаз, Қытай автобөлшектер орталығы сынды серіктестіктер бар. Бұл 1-ші желтоқсанға дейін құралған тізім ғана. Әлі де бұл тізімдердің қатары көбеюі әбден мүмкін. Гүлнар Асқарқызы, Нұрболат Әмір, Нарньюс.